университетінде ақын Светқали Нұржанның әдеби сазды шармашылық кеш өтті. Жиында заманымыздың заңғар тұлғасы Әбіш Кекілбаев айтман атап кеткен шайырдың жырлары оқылып, әндер айтылды. Білім ордасының бір топ студенттері Светқали Нұржанның шығармашылығынан өлең оқып қана қоймай, ақынға өз аттарынан да арнау жыр арнады. Ал залдағы студенттер Маңғаз, Маңғыстаудан осы жастармен арнайы кездесуге келген ақынға жазба түрінде бірнеше сұрақтар қойды. Еркін әңгіме дүкен стилінде өткен келелі кездесуде қоғамда алаңдатқан түрлі тақырыптағы мәселелер көтерілді. Кешке қатысушылар арасында студенттер мен оқытушылардан бөлек бір топ зиялы қауым өкілдері де болды. Мысалы, ақынның замандас досы жазушы Роза Мұқанова оның драматургия саласына бет бұруын сұхбат барысында айрықша атап өткен. Белгілі бір деңгейге келгенде ақындардың бәрі есейіп, бүкіл әлемге әйгілі ақындар, біздің ұлы классиктеріміздің барлығы поэзиямен келіп, прозаға ауыз салып, драматургиямен аяқтағанда ұлы тұлғаларымыз бар. Қазіргі қадамы ол драматургияға жол салып жүр. Драмалық шығармалары бар. Былтыр Едігені облыстық театр осы Астанаға алып келді. Сондықтан беретін әлі алда. Жантөрин атындағы театр менің Қанғиығы деген драмамды қойды былтыр. Сосын Едігені Ақтөбе Тахауи Ақтанов театр қойды. Ол енді бүкіл Қазақстанды үлкен қалаларды аралап шықты. Басқа да өзімнің жоспарларым бар жалпы болашақта, енді оны арық сөйлеп семіз шығайық. Шара оқу ордасы қабырғасындағы Кәусар мәдениет-танымдық клубының ұйымдастыруымен өтті. Айта кетейік, студенттерден бөлек осындай тау тұлғалы ақын жазушылармен, елге танымал тұлғалармен кездесуге келген көрермен де еркін қатыса алады. Еуразия ұлттық университеті ұйымдастырған игі шара ай сайын білім ордасының бас ғимаратының 208-ші аудиториясында өтеді.